Қазақстанға автокөлікпен бидай әкелуге тыйым салынды. Ауыл шаруашылығы министрінің бұйрығы 10 сәуірден бастап күшіне енді. Министрлікте атап өткенде соңғы бірнеше жыл Қазақстан бидайдың заңсыз әкелуінен зардап шегуде. Салалы қауымдастықтардың деректері бойынша сұр импорттың көлемі жылына 1,5-2 миллион тоннаға жетеді. Ал мемлекетке келтірілген жалпы шығын жыл сайын 500 миллион доллар мөлшерінде бағаланады. Әкелінген бидай қосылған құн салығы төленбестен шаруа қожалықтарына және жасырын кері экспорт түрінде рәсімделеді. Транзиттік тариф төленбестен Ауғанстан мен Орталық Азия елдеріне жіберіледі. Бұл ретте ішкі нарықта бағаның төмендеуі байқалады. Мәселен, былтыр шілде айынан баста бидайдың құны тоннасына 170-185 мың теңгеден 80-85 мың теңгеге дейін төмендепті. Айта кетсек, елімізге бидай әкелуге тыйым 6 айға енгізілді.